Баршаңызға сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен жұмсақ арасы қатпар болып шығатын, жеген сайын жегің келе беретін қаттаманың рецептісімен бөлсем, міндетті түрде жасап көріңіздер. Ол үшін алдымен ыдысқа майымызды саламыз. Үстіне бір бокал қайнаған ыстық суымызды салып, майды ертіп аламыз. Осылай май толық еруі қажет. Ал енді жылы сүтімізді құямыз. Дәміне қарай тұз және қант саламыз. Бір шай қасық дрожж салып, осылай араластырып аламыз. Ұн саламыз, жұмсақ қамыр илейміз, ұнды шамалап, мөлшерлеп саламыз. Қамыр жақсылап илейміз. Қамыр жақсы иленген кезде шеттерінде мүлдем жабыспайды. Бетін жауып көтерілгенше қоямыз. Көтерілген қамырымызды бір қайтара тағы да илеп аламыз. Өзімізге керек бөліктерге бөліп аламыз. Мен 3 бөлікке бөліп алдым. Бір бөлігінен нан жасадым, 2 бөлігінен қаттама жасадым. Қамырымызды жұқалап, әдемілеп жайып шығамыз. Қатты қамыр сияқты жайылмайды, енді бештің қамыры сияқты, бірақ ашыған қамырда жақсылап жаюға болады. Осылай реттеп оқтаумен жұқартып жайып аламыз. Жайып болғаннан соң қалауыңызға қарай сармай жақсаңыз болады арасына, немесе басқа да майларды қолдануға болады. Менің өзім тоңмаймен сұйық май, яғни ағымайды араластырып, арасына жағып шықтым. Осылай жағып шықтым. Өткенде менде самсамнан осынша май қалып кеткен, тоңмай мен ағымай соларды ертіп жағып шықтым. Немесе сіздер сармай, пампушка, маргарин, түрлі басқа да майлар қолдануларыңызға болады. Олар менде тіпті әдемі шығады. Міне осылай жақсылап жинап, орап шығамыз. Қатты қысып ораудың қажеті жоқ. Осылай айналдырып, оқтаумен жұқалап жайып аламыз. Қағаздай жұқа етіп жібермейміз, но нормальный болу қажет. Ашыған қамыр болғаннан кейін духовкаға салған соң көтеріледі. Бетіне смазка жағып, яғни жұмыртқа жағып, қалауыңызға қарай күнжіт дәндерін сепсеңіз болады. Мен күнжіт дәндерін себемін, үнемі пісірген кезінде. Дәмі енді әдемі шығады. Күнжіттің өзі қаттамаға бір ерекше дәм беретін сияқты. Міне достар, біздің қаттамамыз дайын. Сіздерге де осылай жасап көруге кеңес беремін. Сіздерде де осылай күшті шығады деген ойдамын.